Сәлем, достар, қалайсыңдар? В общем, достар, бүгін біз выживанияда, тек қана выживанияда ойнаймыз және де біз бұл жолы шахтаға түспейміз, шахтаны іздейміз өзіміз. Бізге керегі тас. В общем, достар, мен келесі бөлімде үйді бітіретін болдым, ал қазір шахтамен тас іздейтін болатын болып шештім. В общем, так, достар, факелім қалмапты менің. Факел жасай алмадық па? Қасық дешті. Так, в общем, достар, тас жинап жатырмыз. Достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздерші, өтініш, достар. Мен жаңадан бастап жатқанда ютубермін. Енді қазақпыз ғой енді деген сияқты дегендей. В общем, достар, короче, мен тас алып, келесі бөлімде, өткен серияны көрген болатын болсаңыздар, мен жаңа үй соғып жатқан болатын болғанмын. Және сол үйге де мен ағаш жинап жатырмын. Ой, ағаш деп, тас жинап жатырмын, достар. Так, үй кете берейік, в общем, шахтаны аты шахта ғой. Так, өткен бөлімде сол үйді бітіріп, ішіне мебель, анау мынау өзіміз бірге қоятын боламыз дегенбіз, достар. Ал оны келесі бөлімде жасайтын боламыз, себебі бұл бөлімде мен өзім шахтаны іздейтін боламын, достар. Өткен бөлімде біз шахтаға түстік, ал бұл бөлімде өзіміз шахтаны іздейміз. Бұл жақта шахта бар ма, шахта жоқ па білмеймін, бірақ маған бар сияқты болып жатыр. Тоқтамай қазып келе жатырмыз, әлі қазып келе жатырмыз, қазып келе жатырмыз. Дым жоқ тастан басқа. Так. Әлі дым жоқ екен, достар. Достар, арнаға жазылмаған болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздерші, өтініш, достар. Маған қатты қолдау керек болып жатыр, себебі менің ютубтағы, короче, арнама жазылып кетіңдер, достар. Өз ойларыңды жазып, комментарийға тастап кетіңдер, достар. Не туралы түсірейін? Тек қана выживанияны көбірек түсірейін бе, әлде Free Fire ма, әлде басқа да ойындар ма, достар? Жазып кетіңдер, мен ойнаймын сол ойынды, достар. Комментарийға жазып кетсеңдер болады. Так, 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 так. Ей, жоқ па не? Так. Так, в общем, достар, ары қарай жалғастырамыз. Мен просто киркам бітіп қалды. Тағы да айтып кетейін, қандай ойын жазасыздар, сол ойынды ойнаймын, достар. Или Майнкрафтта тағы басқа не түсірейін? Мысалы, өз идеяларыңызды тастап кетіңіздер. Достарыммен түсірейін бе, әлде тағы басқа өзім выживанияда түсірейін бе? Осы выживанияны көбірек түсірейін бе? Жазып кетіңіздер, достар, комментарийға. Ұнаса лайк басыңыздар, достар. Мына да көмір бар екен, ала салайық. Не алдық, жауып кетейік. Менде шахта. Ё-моё, сен жүрсің ғой, сен жүрсің. Сен шықтың арғынау бөлмеден. Ары қарай білесіздер. Достар, жақын жерде стопудово мыналардың туылатын жерлері бар. Қараңдар, достар, мыналардың несін тауып алдым. Бәрі бірге жүр мына жақта. Ё-моё. Қаштық, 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 қаштық деген қашпаймын. Ух, мына ту сыртымнан мет. Бірақ менде мет тола, достар. Жақ қойық. Так. Мына жақта тағы біреу бар екен. Так, паук. Деревянский житель жүр екен. Ой, ё-моё. А, болды, өлді. Жақта мед маған керек емес, достар. Мына жаққа барып көрейік. Жоқ, бұл жақтан қайтадан өзіміздің шахтаға келеміз. Мына жақтан мен шықтым. Ал енді мына жаққа барып көрейік. Мына жақта да дым жоқ, мына жақта да дым жоқ. Бұл жақта да дым жоқ екен, достар. Так, тағы да іздейміз, тағы да іздейміз. Қай жаққа барсақ болады? Мына жақтан ар жаққа қайсысымен ұрған? А, болды, түсіндім. Мына жақтан атып жатыр ғой маған. Болды, өздерің қырылыса беріңдер. Неге қарай шығып кетемін енді? Болды. Так, шелек алып алмаппын ғой, ё-моё, лава құйып алатын. Лаваның астында алмаз бар шығар деген сеніммен лаваны жауып қойдым, достар. Әрине жоқ болып шықты. Так, жиднер, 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 дым жоқ екен. Онда ашықтан өлеміз. Ой, жарылма, жарылма, братан, жарылма. Так, онда обратно қайттық, достар. Так, қанша бар? Ол жеткіліксіз. Мен қай жақтан келіп, а, болды, таптым, таптым. Так, бір төбеге шығып көрейікші. Ё-моё. Зор шықтым, зор шықтым. Күшті шықтым бар ғой. Так, грибтер өсіп кетті мына жақта тастың үстінде. Өліп ем мақсатыңа жетеріңді. Неден көкке көтерілді. Мына жақтан тас жинап қайтайық та. В общем, достар, мен шахтаға түскенімде дым жоқ болды. Енді сіздерге айтарым, сау болыңдар. Келесі кездескенше арнаға тіркеліп лайк басып кетіңдер, достар. Ал мен сіздермен қоштасамын. Келесі видеоға кездескенше сау болыңдар, достар. Сау болыңдар.